Akmulalık okuşlar koldan elektrogenerator jasap şıkardı. Önertapkışlar, önertapkış, öner öğrendirdin burul kurulğısı arkayı uyalı telefonda kuattauğa bolat. Basta artıqşılığı jeñil, äri jıldam jumış jasayt. Balardın biregey jobası xalqaralık baykauda da üzdük dep tanılgan. Мы немножко сдвигаем с места рычаг и крюки. Мы должны крутить с определенной частотой. Жаңа құрылғанның авторы Асанәлі мен Максим. Қос өнертапқыш Бұланды ауданына қарасты Никольск ауылындағы мектепте білім алады. Оқушылар аталмыш қол генераторының әзірге қарапайым түрін құрастырған, ал кейін оны дамытуды көздейді. Пластиковый корпус. Бұл құрылғының қаңқасы пластикадан жасалды. Болашақта біз оны темірге ауыстыруды жоспарлап отырмыз. Ал моторын сынған принтер қалдықтарынан құрастырып шығардық. Кей заттарды біз интернет дүкендерден небәрі 300-350 теңгеге тапсырыс бердік. Көріп тұрғандарыңыздай, біз генератордың тұтқасын бұрап электроэнергиясын аламыз. Бір мезетте екі бірдей телефон қуаттауға мүмкіндігі бар. Бірегей жобаға халықаралық байқауда қазылар ерекше қызығушылық танытқан. 200-ге жуық қатысушының арасынан ақмолалық оқушылар үшінші орын иеленді. Енді олар авторлық құқығын қорғап, құрылғыны сатылымға шығарғысы келеді. Будущем мы хотим. Болашақта біз генератордың құрылымын тағы өзгертіп, патенттеуді жоспарлап отырмыз. Кейін оны сатылымға шығарғымыз келеді. Ауылдық жерлерде бұл қондырғыға сұраныс боларына сенімдімін. Асанәлі мен Максим қазір тағы бір ірі жобамен айналысуда. Енді өнертапқыштар пластикалық қалдықтардан жасанды қол жасап жатыр. Ал оқушыларға осы бағытта ұстаздары бағыт-бағдар береді. Сам учитель должен быть заинтересован. Мұғалім өзі қызығушылық таныту керек. Сол кезде ғана оқушылардың қызығушылығы артады, нәтиже де болады. Иә, оқушылар өз жобасын түрлі байқауда таныстыруға ниетті. Бірақ ол үшін қолдау мен қаржы керек. Осы тұрғыда облыстағы дарынды балаларды қолдау орталығының басшылығы балаларды назарға алатынын жеткізді. Егер де өздерінің алдында перспективалар болса, ғылымшы болды, өзінің жетекшілері қай бағытта жұмыс атқан, анау шаруашылық қожалықтарымен және сол салада істеп атқан ғалымдармен ақылдасып, соны өздері ұсынады. Егер де біздің орталыққа нақты, егер де сонда шағын ұсыныспен келіп, соны сұраныспен көмек сұрап жатса, әрине біз ондай жан-жақты облыс деңгейін болмаса, біздің республикалық дарын орталығы соларға шығып, жан-жақты қолдау көрсетеміз. Жалпы өңірде осындай өнертапқыш өрендер қатары жыл санап көбейіп келеді. Мәселен, былтыр халықаралық додада өңір намысын 73 бала қорғаса, биыл олардың саны 100-ден асып отыр. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.